Авын ойхен желімсақ кірмішінчен бұшлаза, юба ойхен пірреміш үшін Чавашинрен наци кережелзен тінжері пірреміш вайыземердеші. Она шершевли тада республикари спорт министерстви шершел дулдарын не халалана. Хадырлене өшісіне аркомитетлар віндесуте абреш. Авын ойхенче Шубашкара тінжері чипалы спортсмензем, тренерзем келсе жидеш. Ларура хыназыне мінлегі целесіне, үштабырнаштарасыне, мероприятизем ергелесіне тишкерджеш. Хадырлене өшісіне Чавашинри спорт министерстви тимлезедірі. Тубы жыва Шубашкар арена пыргермененче олимпрезервень вишіміш номерлі спорт школінче Валерий Ярды яджілі олимпрезервень шичіміш спорт школінче иртерме палыртна. Перенпур кережу, перенпур палла спортсменизем, везене пурде пильчер. Чавашсене пильчер эбер выла. Уявра Чавашсен кережу, якутсен масы рестлинг, казаксен учкур тада ыты наци спортесне курма буля. Наци кережевезен тенджери пірреміш вайызем, херю омырду шешмар интересы де паллы пулым буля. Ку келегензіне Чаваш республикебе туристіне илертме май бамала. Эрне галарым вали Елизавета Цветкова, Николай Скворцов.